Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, дәріс тыңдаушылар. Бүгінгі дәрісіміз екілік қосындылауыштарда арифметикалық амалдарды орындау алгоритмдері деп аталады. Яғни бұл дәрісімізде арифметикалық амалдарды орындау реттілігі мен және амалдардың орындалуына нақты мысалдарды қарастырамыз, есептеу жолдарын меңгереміз. Дәрісте келесі сұрақтарға тоқталамыз. Ол екілік арифметика ережелері. Компьютерде бүтін сандар мен арифметикалық амалдарды орындау, қосу және азайту, үшін сұрақ көбейту және бөлу. Біз алдыңғы тақырыпта қосындылауыштың не екендігіне тоқталған болатынбыз. Сонымен қатар операндтың не екеніне тоқталдық. Яғни мына бірінші өрнектің алып қарастыратын болсақ, А мен В-ның ортасында кез келген қосу, азайту, көбейту, бөлу амалдарының бірі болуы мүмкін. Жалпы көп деген компьютерде азайту амалы қолданылмайды. Оның орнына азайғыш пен азайтқыштың кері және қосымша кодтарын қосу амалдары орындалады. Бұл арифметикалық логикалық құрылымын жеңілдетуге мүмкіндік береді. Бірінші жағдайды қарастырайық. Бізге А мен В саны берілсін, екеуі де оң сандар. Қосу кезінде таңба разрядымен бірге таңбаларының разряды 0-ге тең болғандықтан қосындының да таңба разряды 0-ге тең болады. Ондық саны түрінде жазылуы және екілік код түрінде жазылуы. 3-ке жетіп болсақ, ондық санау жүйесінде ол 10-ға тең, екілік кодтар түрінде ол мына санға тең болады. Екінші жағдай, А оң, В теріс сан берілсін. Яғни В адам үлкен. Ондық санау жүйесінде жазылуы 3 қосылған минус 10 тең минус 7-ге. Екілік код түрінде жазылуы, яғни алдыңғы ережеге сүйенетін болсақ, минус 10 санының кері коды және минус 7 санының кері коды қолданылады. Келесі, А-да, В-да теріс сандар. Екі түрде қарастырайық. Минус 3-ге минус 7, минус 10 ондық сан түрінде, екілік код сан түрінде ол мынаған тең. Минус 3, минус 7 және минус 10 санының кері коды қолданылады. Компьютер шыққан дұрыс немесе нәтижені таңба разрядынан тасымалданған бірді қосындының кіші разрядына қосу арқылы түзетеді. Осы кезде разряд торының толып кету үрдісі жүреді. Қосу кезінде алынған нәтиже разрядтары оған арналған жады разрядына сыймай қалатын жағдайлар болуы мүмкін. Мұндай жағдайда сан форматында разряд торының толып кетуі деп атайды. Осындай алынған мәндердің разрядты торларға сыймай кететін сәттерін бақылау және пайда болған қате жайды хабар беру үшін компьютерде арнайы тәсілдер қолданылады. Төменде разрядтардың толып кету мүмкіндігінің екі түріне нақты тоқталып өтейік. Бірінші жағдай А мен В екеуі де оң сандар. Яғни мұндағы N форматында разрядтар саны бір байтты форматта беріліп тұр. Ондық сан түрінде жазылуы, екілік код түрінде жазылуы. 65-ге 97 қоссақ, 100-де 62 ондық сан түрінде екілік кодта орнаған тең болады. Келесі А мен В теріс сандар, яғни екеуі де теріс сан болған кездегі разрядтың толып кетуі мұнда қосынды таңбасы мен қосылғыштар таңбасы бір-біріне сәйкес келмей кетті. Бұл да разрядтық тордың толып кеткендігін білдіреді. Қосымша кодта қосу. Мұнда алдыңғы слайдтағы тәріздес кері кодқа қарастырылған жағдайдың бәрі де орындалады. Ондық сан түріндегі жазылуы, екілік код түріндегі жазылуы, минус 10 санының қосымша коды және минус 7 санының қосымша коды. Қосымша кодқа дұрыс нәтиже шықты. Тура кодқа ауыстырғанда нәтиженің сандық бөлігінің цифрлы кері кодтарға ауыстырылады және соңғы разрядына біз бірді қосамыз. Оны біз алдыңғы дәрісімізде өткен болатынбыз. Келесі амал көбейту және бөлу. Көптеген компьютерде көбейту амалын қайталанып отыратын сандарды қосу мен жылжыту әрекеттер тізбегі ретінде атқарылады. Ол үшін арифметикалық логикалық құрылғыда жинақтауыш, сумматор, қосындылауыш деп те атаймыз, иә? Регистр, тіркеу құрылғысы бар. Онда амалдарды орындауға дейін 0 саны тұрады.
Амалдарды орындау барысында бұл реестрде кезекпен алдымен көбейткіш кейіннен аралық қосындылар бірін-бірі алмастырып отырады. Әрекет соңында соңғы нәтиже орналасады. Осы амалды орындауға қатысатын арифметикалық логикалық құрылғының тағы бір регистрінде алғашқысында екінші көбейткіш орналасады. Одан соң қосу амалдарын орындау барысында ондағы сан 0-ге жеткенше бірте-бірте азайып отырады. Көбейту мысалы беріліп отыр. Екілік код түріндегі жинақтауыш сумматорда бұл үрдіс қалай жүреді келтірілген және сандардың неше орынға жылжитындығы оң жақ қапталында келтіріліп отыр, өздеріңіз көріп отырғандай. Бөлу амалы компьютер үшін қиын әрекет болып табылады. Ол бөлінгішке бөлгіштің қосымша кодын бірнеше рет қосу арқылы жүзеге асады. Бұл жерде екі нормалданған сандарды бөлген кезде бөлінгіш дәрежесінен бөлгіш дәрежесі алынады, ал бөлінгіш мантиссасы бөлгіш мантиссасына бөлінеді. Одан кейін қажет болса шыққан нәтиже нормалды күйге келтіреді. Мысалы ретінде нормалданған екілік сандарды бөлу орындау үрдісі келтірілген нәтижесінде ол тең 0,11 көбейтілген 2,10 дәрежесіне. Сонымен қатар дәрісімізге сәйкес бекіту сұрақтары беріліп отыр және осы аптада сөз тапсырмаларын орындаймыз студенттер. Осымен дәрісіміз аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет.